Сәлеметсіңдер ме, құрметті студенттер. Мен Шамбулова Гүлнара Дусанбековна, тамақ өнімдерінің технологиясы кафедрасының сеньор лекторы. Бұл семестрде біз сіздермен қоғамдық тамақтандыру кәсіпорындарында технохимиялық бақылау және сапаны басқару пәнін өтеміз. Бүгінгі дәрістің тақырыбы өнім сапасы және қалыптастырушы факторлар. Дәрістің жоспары бойынша негізгі екі сұрақты қарастырамыз. Бірінші, тамақ өнімдерінің сапасы мен сапа көрсеткіштері. Екінші, тамақ сапасын қалыптастырушы факторлар. Тамақ өнімдерінің сапасы белгілі бір қажеттіліктерді оның мақсатына сәйкес қанағаттандыруға болатындығын анықтайтын өнім қасиеттерінің жиынтығы. Ал өнім қасиеттері өнімнің немесе тауардың дайындау, бағалау, сақтау және тұтыну процесінде көрінетін объективті белгісі. Өнімнің қасиеттерін қарапайым және күрделі деп бөлуге болады. Қарапайым қасиеттері бір сипаттамамен сипатталады. Мысалы, өнімнің қышқылдығын, майлылығын көрсетеді. Күрделі қасиеттері дегеніміз өнімде жүретін процестер ерекшеліктерінің жиынтығы. Мысалы, тамақ өнімдерінің тағамдық құндылығы жиынтығын энергетикалық, биологиялық, физиологиялық құндылықтар, сондай-ақ ас қорытуды қамтиды. Сапа көрсеткіші өнімнің түрлері. Бұл өнім сапасына кіретін бір немесе бірнеше қасиеттерінің сандық сипаттамасы. Сипатталған қасиеттер саны бойынша сапа көрсеткіші төмендегіше бөлінеді. Бірлік көрсеткіш, күрделі көрсеткіштік, анықтағыш көрсеткіштік, интегралды көрсеткіш. Өнім сапасының бірлік көрсеткіші. Бұл қасиеттердің бірін сипаттайтын көрсеткіш. Мысалы, ылғалдықты пайызбен, өнім қышқылдығын градуспен, өнімнің дәмі мен түсін балмен көрсету. Күрделі көрсеткіш бұл бірнеше қарапайым қасиеттерден тұратын өнімнің бірнеше қасиеттерін немесе күрделі қасиеттерін сипаттайтын көрсеткіш. Мысалы, қоғамдық тамақтандыру жүйесінде кеңінен қолданылатын аспаздық дайындық көрсеткіші бар. Бұл тағамның белгілі бір күйін білдіретін, оны тұтынуға қолайлы ететін физика-химиялық, құрылымды-механикалық, органолептикалық қасиеттермен сипатталатын күрделі көрсеткіш. Сонымен қатар, тағамдық құндылық сапаның күрделі көрсеткіші болып табылады. Ақуыздар, майлар, көмір сулары, минералдық заттар және энергетикалық және органолептикалық құндылықтары. Өнім сапасының анықтаушы көрсеткіші сапаны бағалау туралы шешім қабылдайтын көрсеткіш. Мысалы, аспаздық өнімнің сапасын қасиеттері жиынтығы бойынша бағалау қажет. Олардың сапалық көрсеткіштері балмен көрсетілген. Әр көрсеткіш 5 балдың біреуіне ие болады. Өте жақсы бағаланса, ол 5, жақсы 4, қанағаттанарлық 3, нашар 2, қанағаттанарлықсыз деген балдар қойылады. Әр көрсеткіштер үшін сапаны бағалау кезінде басымдылық коэффициенті анықталады. Өнім сапасының көрсеткіштерінің басымдылық коэффициенті бұл басқа сапа көрсеткіштері арасында берілген өнім сапасының маңыздылығының сандық сипаттамасы. Басымдылық коэффициентін өлшеу факторларын әлеуметтанулық және сараптамалық әдістермен анықтауға болады. Сондай-ақ өнім сапасының осы көрсеткіштерінің оны тұтынудың немесе сатудың тиімділігіне әсерін талдау негізінде жүргізіледі. Басымдылық коэффициентін анықтау кезінде сарапшылар қай тағамға, қайсы сапа көрсеткіші басым деген қағидаларға басымшылық алады. Мысалы, езбе сорпалары үшін олардың консистенциясы, қоспасы сорпалары үшін олардың мөлдірлігі, аштықы мен дайындалған нандар үшін олардың кеуектілігі маңызды.
Өнім сапасының интегралды көрсеткіші тұтынудың жалпы пайдалы әсерінің оны құру және тұтынудың жалпы шығынына қатынасы ретінде анықталады. Тамақтану өнімдері үшін мұндай көрсеткіштің мысалы ретінде амин қышқылы деңгейі, интегралдық деңгей сияқты көрсеткіштерді келтіруге болады. Олар амин қышқылы құрамы мен химиялық құрамы көрсеткіштерінің сәйкестік пайызын көрсетеді. Мысалы, күріш шармасының ақуыздығы теңдестірілген тамақтану формуласында 7%, ал треска балығында 78%-ға сәйкес келеді. Өлшеу тәсілі арқылы сапа көрсеткіштері нақты өлшеу бірліктерінде және нарықтық бірлігінде болып бөлінеді. Сапа деңгейін бағалау арқылы көрсеткіштер мыналарға бөлінеді. Базалық, салыстырмалы, номиналды, шектеулі. Базалық мәні. Сапа көрсеткіштерінің базалық мәні өнімнің сапасын салыстырмалы бағалау үшін негіз ретінде қарастырылған шама. Теориялық және эксперименттік әдістер бойынша табылған өнімге қойылатын талаптар сапа көрсеткіштерінің арнайы құрзаттарында көрсетілген. Салыстырмалы мәні. Бағаланатын өнімнің сапа көрсеткіші мәнін осы көрсеткіштің базалық мәніне қатынасын есептеу арқылы өнімнің салыстырмалы мәні алынады. Бұл жағдайда сапа деңгейі осы салыстырмалы шамалардың функцияларымен анықталады. Сапа көрсеткіштерінің номиналды мәні рұқсат етілген ауытқу шегерілетін өнімнің сапа көрсеткіштерінің реттелетін мәні. Бұл номиналды және нормативтік құжаттарда көрсетілген. Мысалы, кішігірім жартылай фабрикаттардың бір бөлігінің салмағы арнайы ауытқу пайызынан көп емес болуы тиіс. Мысалы, азу үшін 25%, қуырдақ, палау, әр орау блогында 15%-дан ауытқудан артпау керек. Шектеулі мән. Сапа көрсеткіштерінің шектеулі мәні бұл нормативтік құжаттарда берілген және өнімнің сапасын бақылауда қолданылатын өнімнің сапа көрсеткіштерінің ең жоғарғы және ең төменгі реттелетін мәні. Шекті мәндер максималды және минималды болуы мүмкін. Мысалы, максималды сүйек сорпасындағы майдың шектік мәні 1%-дан аспайды, ал картоп құрамындағы құрғақ заттардың минималды мөлшері 23%-дан кем болмауы тиіс. Анықтау кезеңі бойынша болжамды, жоспарлы, өндірісті, жұмысшы көрсеткішті болып бөлінеді. Ал өнім қасиеттерінің сипаттамаларына сәйкес келесі топтағы көрсеткіштерді қолданады. Тағайындалған, экономиялық, сенімді, эргономиялық, эстетикалық, технологиялық, тасымалдық, стандарттық, унификациялы, патентті, құқықтық, экологиялық, қауіпсіз. Тағайындалған көрсеткіш. Негізгі функцияларды және оны қолдану аясын анықтайтын, өнімнің қасиеттерін сипаттайтын көрсеткіш. Тағайындалған көрсеткіш тобына өнім құрылымы құрамының кіші топтары кіреді. Экономикалық көрсеткіш. Өнімді әзірлеу, дайындау, сақтау және сату шығындарын көрсетеді. Экономиялық көрсеткіштің көмегімен өнімнің шығымдылығы, оларды біріктіру деңгейі бағаланады. Сенімділік көрсеткіші. Тамақ өнімдерінің сақталуын және оларды сақтау мен сату жағдайларына тәуелділікті сипаттайды. Бұл тағам өнімдерін сақтаудың кепілдендірілген мерзімдерін белгілеуді және оларды нормативтік құжаттарда көрсетуді талап етеді. Ал стандартталмаған өнімдер үшін сапаны сақтау Денсаулық сақтау министрлігі бекіткен санитарлық ережелермен және нормалармен реттеледі. Эргономиялық көрсеткіш. Гигиеналық, физиологиялық, технологиялық және психологиялық талаптарды сипаттайды.
Физиологиялық көрсеткіш өнімдердің адамның қоректік заттар мен энергияны физиологиялық қажеттілігіне сәйкестігін анықтау үшін қолданылады. Олар диеталық және медициналық тамақтану өнімдерінің сапасын бағалау үшін пайдаланылады. Психологиялық көрсеткіш өнімдердің адамның психологиялық сипатталмаларына сәйкестігін анықтау үшін қолданылады. Эстетикалық көрсеткіш бұйымдардың тартымдылығымен, өзіндік ерекшелігімен, үйлесімділігімен сипатталады. Сыртқы түріне, түсіне, мөлдірлігіне, бұлдырлығына қойылатын талаптар нормативтік құжаттарда тамақтану өнімдерінің жекеленген түрлеріне арналған құжаттарда көрсетілген болады. Технологиялық көрсеткіш еңбек өнімділігін, материалды тұтынуды, өндірістің энергия шығынын сипаттайды. Тамақтану өнімдерінің технологиялық тиімділігі шикізат пен дайын өнімнің құрылымына, рецепттер мен технология, қолданылатын жабдыққа, кулинарлық өңдеу режимдері мен әдістеріне және де басқа факторларға байланысты. Тасымалдық көрсеткіш өнімді көлікпен тасымалдау мүмкіндігін стандартты контейнерлерді қолданудың толықтығын сипаттайды. Стандарттау және унификациялау стандартталған өнімдердің өндіру дәрежесін сипаттайды. Патенттік құқықтық көрсеткіштер өнімнің жаңарту дәрежесін сипаттайды. Және бұл жаңалықтың патенттермен лицензиялармен сәйкестендірілуін қарастырады. Экологиялық көрсеткіш өнімді өндіру, өңдеу және пайдалану кезінде қоршаған ортаға зиянды шығындарды сипаттайды. Қауіпсіздік көрсеткіші өндірістік персоналдың жарақаттанудан қорғауды сипаттайды. Өнім сапасын қалыптастыратын факторлар. Өнім сапасын қалыптастыратын факторларға мыналар жатады. Өнімнің гигиеналық қасиеттері, физиологиялық құндылығы, органолептикалық қасиеті, энергетикалық құндылығы, химиялық құрамы және физикалық қасиеттері. Гигиеналық қасиеті ол зиянды, улы заттардың болмауы. Өнімдерде патогенді микроорганизмдер, зиян саңырауқұлақтары, зиянкестер, сонымен қатар ауру қоздырғыш микробтардың болмауы керек. Физиологиялық құндылығы ағзадағы негізгі зат алмасуға қатысатын қорытылатын заттардың, мысалы амин қышқылдары, ферменттер, витаминдер, қанықпаған май қышқылдары, минералдық заттар теңестірілген құрамда болуы керек. Энергетикалық құндылығы ол тамақтың белгілі бір мөлшерін пайдалану арқылы алынған энергия мөлшері. Бұл мөлшерді олардың құрамындағы майлардың, ақуыздардың және көмірсулардың мөлшерімен олардың әр қайсының энергия сыйымдылығына көбейту арқылы анықтауға болады. Мысалыға, майлар үшін 37,7 килоджоуль, ақуыздар үшін 16,7 килоджоуль, көмірсулар үшін 17,7 килоджоуль. Өнімнің химиялық құрамы ол тамақ құрамындағы белоктардың, майлардың, көмір суларының дұрыс қатынасы. Бұл өнімдердің оңтайлы қатынасы үшін 1 және 4 болу керек. Өнімнің органолептикалық қасиеті ол адамның сезім мүшелерімен анықтайтын қасиеттер. Ол мысалға өнімнің сыртқы көрінісі, құрылымы, дәмі, иісі, түсі, яғни сенсорлық немесе органолептикалық мәні тағамның сіңімділігімен тығыз байланысты. Құрамында ыдыраған органикалық заттар бар өнімдер әдетте төмен дәмдік қасиетке ие. Өнімнің физикалық қасиеттері ол тағамдық құрылымының түсі, сыртқы түрі, пішіні, мөлшері, беріктігі сипатталады. Өнімнің сапасын қалыптастыру сызбасы бойынша технологиялық процестердің сапасы ол шикізаттың сапасына, жабдықтардың сапасына тікелей байланысты.
Ал өнім сапасы бақылау тәсілінің сапасына, рецептура сапасына, метрологиялық қамсыздандыру сапасына, сақтау тасымалдау және тарату сапасына байланысты болады. Ал мұның барлығы еңбек сапасын береді. Тамақ стандарттары келесі мәселелерді көтереді. Өнімге қойылатын технологиялық талаптар, қабылдау ережелері, бақылау әдістері, тестілеу, талдау, сонымен қатар типтік технологиялық процестерге арналған стандарттар, терминдер мен анықтамаларға арналған стандарттар, өнімнің сапасын бағалаудың стандарттары ерекше орын алады. Бұл үшін өнімді талдаудың стандартталған әдістері бар. Қолданыстағы стандарттар мезгіл-мезгіл қайта қаралады, ескілері жаңаланып отырады. Бұл жерде сіздер осы дәріс бойынша пайдаланатын әдебиеттер тізімімен танысасыздар.